Келесі тақырып жүрек аускультациясы. Жүрек аускультациясы жасаудағы іс-әрекеттердің реттілігі. Жүрек аускультация негізінен 5 тыңдау нүктесінде жүргізіледі. Митральды қақпақшаны тыңдау. Жүрек ұшы түрткісін пальпация арқылы анықтаймыз. Сол жерде тыңдау және қалыптыда 2 тонда тыңдалады. Бірінші тон жақсы естіледі. Және аорта қақпақшасын тыңдау. Төстің оң маңы екінші қабырға аралықты табу. Осы жерді тыңдау қалыптыда 2 тон тыңдалады. Екінші тон жақсы естіледі. Келесі өкпе бағанасы қақпақшасын тыңдау. Төстің сол маңы екінші қабырға аралықты табу. Осы жерді тыңдау қалыптыда 2 тон тыңдалады. Екінші тон жақсырақ естіледі. Үш жармалы қақпақшасын тыңдау. Төстің семсер тәрізді өсіндісінің негізін табу. Осы жерді тыңдау қалыптыда 2 тон тыңдалады, бірінші тон жақсырақ естіледі. Және аорта қақпақшасын қайта тыңдау. Төстің сол қырына 3-4 қабырғалардың жанасқан жерін табамыз. Және осы жерді тыңдау қалыптыда 2 тон тыңдалады, екінші тон жақсы естіледі. Бірінші тон және екінші тонды ажырату. Бірінші тон жүрек ұшында және үш жармалы қақпақша нүктесіне жақсы естіледі. Ал екінші тон жүрек негізінде жақсы естіледі. Бірінші тон төмен, ұзақ және үлкен үзілістен тыңдалады. Екінші тон биік, қысқа және кіші үзілістен кейін тыңдалады.